Қазақстанда нейрохирургиялық көмек жоғары деңгейде көрсетіледі. Бұл осы саладағы халықаралық сарапшылардың пікірі. Олар Астанада өтіп жатқан нейрохирургтердің мерейтойлық 10-шы Азиялық конгресіне қатысуда. Ауқымды басқосуға әлемнің 50 елінен 700-ден астам шетелдік дәрігер келді. Елімізге осы сала бойынша әлемнің жетекші мамандарының келуі бұл қазақ нейрохирургиясының дамуын жоғары бағалау. Ұлттық нейрохирургия орталығының басшысы Серік Ақшолақов бүгінде Қазақстанда нейрохирургия саласы бойынша емделмейтін ауру жоқ дейді. Соңғы бірнеше жыл ішінде тек қан тамырлары ауруларына байланысты жаңа технологиямен 700-ге жуық операция жасалды. Қазақстандықтар үшін медициналық көмек тегін денсаулық сақтау министрлігінің квотасы арқылы. Бұрында Қазақстанда емделмеген мына ми қан тамырларының аурулары, бұлар медицина тілімен айтқанда аневризма, артериовенозная мальформация дейді. Я болмаса сонда функционалдық аурулар, бұлар эпилепсия, паркинсон ауруы, олардың бәрі түгеліменен шетелге кететін еді. Бұдан 7 жыл бұрын. Енді керісінше, Қазақстан басқа елден келетін науқастарға көмек көрсетуде. Бүгінде 100-ге жуық шетелдік азамат қазақ нейрохирургтерге келіп, емделіп кетті. Очень быстро внедряются. Қазақстандық нейрохирургияда жаңа технологиялар жедел қарқынмен енгізіліп келеді. Әсіресе хирургиялық, ішкі тамырлық, радиохирургия, функционалды хирургия саласында. Сондықтан мұнда нейрохирургиялық көмек өте жоғары деңгейде көрсетіледі. Конгреске келген әлемнің жетекші нейрохирургтері, оның ішінде біздің еліміздің де дәрігерлері бар, жас мамандарға шеберлік сабақ өткізді. Форум аясында осы саладағы медбикелердің басқосуы да қатар өтуде. Олар науқастардың күтімін ұйымдастыру мәселесін талқылауда. Қайрат Әбілқасұлы, Серік Қоңырбаев, хабар Астана.